Өтіріктің арты бірақ тұтам. Өткен жылдың қараша айында петропавлдық тұрғын антизайм кезет бір аккаунтын ашып, банк функциясына қатысты бірқатар қызмет ұсынған. Картаға қойылған тыйымды жоям, бұғатталған есепшотты босатам. Онлайн қарыз шарттарының күшін жойып, мерзімі өтіп кеткен шағын қарыздың төлем кестесін қалыпқа келтіріп берем деп сендірген. Алты адам тіркелген аккаунт осы жылдың қаңтарына дейін жұмыс істеп келген. Жалған қызмет үшін пысықай аңғал жандардан 59 мың теңгеге дейін ақша сыпырып отырған. Заңгер кейіпіндегі алаяқ 20 жастағы 3-ші курс студенті болып шықты. Ол сондай-ақ Telegram мессенджерінде интернет дүкен ашып, 4 адамды сан соқтырып кеткен. Сәуірде жас жігіт интернет алаяқтықтың 10 эпизоды бойынша 4 жылға сотталды. Сотқа дейінгі тергеу барысында ол жәбірленушілерге келтірілген шығынды өтеген.